Сәлем, сәлем, достар. Сендермен бірге кішкентай мұғалім. Бүгінгі видео қызықты болайын деп тұр. Себебі бүгін біз өзіміздің бойларымызды өлшейміз және де еліміздің қалаларынан Астана қаласына дейін неше шақырым екенін өтеміз. Себебі бүгін біз ұзындық өлшем біліктерін өтеміз. Ал сен видеоны соңына дейін қара. Балалар, біз дүниеге келе сала ұзындық өлшем біліктерімен танысады екенбіз. Себебі біз туылғанда дәрігерлер біздің бойымыз бен салмағымызды өлшейді екен. Мен туылғанда 53 сантиметр болыппын. Ал енді қазір қанша сантиметр екенімді видеоның соңында айтатын боламын. Балалар, мен сендерге алдыңғы видеомды үйреткен сызықтар мен кесінділерді өлшеу керек. Оларды өлшеу үшін біз қарапайым сызғышты қолданамыз. Балалар, біз өмірде пайдаланатын өлшем бірліктерінің ең кішкентайы ол миллиметр. Миллиметр дегеніміз, мына 0 санынан кейінгі әр сызықтың ара қашықтығы 1 миллиметр болады. Балалар, сендерге жақсы көріну үшін мен экранға жақындатып шығарайын. Міне, экранда сызғыштың суретін көріп тұрсыздар. Мына 0-ден кейін кішкентай-кішкентай сызықтарды көрдіңдер ме, достар? Міне, сол әр сызықтың ара қашықтығы 1 миллиметр болып табылады. Міне, енді 0-ден бастап 10 сызықты санап көрейік. Міне, 0-ден бастап 10 сызықтан кейін 1 деген санды көріп тұрсыздар. Ал бұл 1 дегеніміз 1 сантиметрді білдіреді. Яғни 1 сантиметр 10 миллиметрге тең екен. Ал менің сызғышымды байқасаңыздар, 1-ден 15-ке дейін белгіленген. Яғни бұл сызғыш 15 сантиметрлық сызғыш болып табылады. Балалар, ал енді мысал ретінде на блокноттың ұзындығы мен енін өлшеп көрейікші. Ол үшін біз блокноттың бірінші басын 0 санына туралаймыз. Содан кейін барып, екінші ұшын қай жерден аяқталғанын сызғыштан қараймыз. Бұл жерде бізде 14 сантиметр, тағы да 5 таяқша тұр. 5 таяқша дегеніміз 5 миллиметр. Сонда біздің блокнотымыздың ұзындығы 14 сантиметр 5 миллиметр екен. Ал енді енін өлшеп көрейікші. Енін өлшегенде де бірінші басын 0 санына туралаймыз. Содан кейін екінші ұшын сызғыштан қай жерден біткенін қараймыз. Бұл жерде бізде 10 сантиметр және де қосымша 7 таяқша тұр. 7 таяқша дегеніміз 7 миллиметр. Яғни блокноттың ені 10 сантиметр 7 миллиметр екен. Балалар, ал енді сендер ең кішкентай ұзындық өлшем бірлігі миллиметр мен сантиметр мен таныстыңдар. Балалар, жаңа айтқанымдай, мына жердегі кішкентай-кішкентай 10 таяқша ол 1 сантиметрге тең болды. Ал мынау сандармен жазылған 10 сантиметр неге тең деп ойлайсыздар? Бұл 1 дециметрге тең. 1 дециметр дегеніміз ол сантиметрден кейінгі ұзындық өлшем бірлігі. Яғни 1 дециметр 10 сантиметрге тең. Балалар, мына 0 санынан 100 кішкентай таяқшаға жеткенде ол 100 миллиметр болады. Ал 100 миллиметр 10 сантиметрге тең. Ал 10 сантиметр ол 1 дециметрге тең. Балалар, ал дециметрден кейінгі ұзындық өлшем бірлігі ол метр. Яғни мынандай кішкентай таяқшалар 1000-ға жеткен кезде, ал сантиметр 100-ге жеткен кезде, дециметр 10-ға жеткен кезде 1 метр болады екен. Метрді біз мынандай құралмен өлшейді екенбіз. Балалар, бұл ұзын заттарды өлшейтін құрал. Бұны мен өлшеп көрсету үшін баққа барайық. Мінекей балалар, біз паркке келіп жеттік, өздерің көріп тұрсыңдар. Енді мен бұл жерде сендерге дециметрден кейінгі ұзындық өлшем бірлігі метрді үйрететін болам. Бұл метрді өлшейтін құрал. Бұл құралмен біз 5 метрге дейінгі заттарды өлшей аламыз. Балалар, біз мектепте дене шынықтыру сабағында ұзындыққа секіреміз. Мен де дәл солай қазір секіріп көрейін. Ол үшін мен ұзындық өлшейтін құралымды жерге қойып қойдым. Ал енді менің қаншалықты алыс секіретінімді байқап көрейік. 1 2 3. Балалар, дәл осы сәтте менің микрофоным істемей қалды. Бірақ сол жерде айтқан сөздерімді қазір айтып кетейін деп отырмын. Міне, өздерің видеода көріп отқандай, мен 114 сантиметрге секірдім. Алдында айтқандай, 100 сантиметр ол 1 метрге тең. Сондықтан мен 1 метр 14 сантиметрге секірдім десем де болады.
Балалар, ал мен мына жерде 1 метр ара қашықтықта сіздерге сөйлеп отырмын. Яғни камера мен менің арам бұл 1 метр. Ал мына жердегі менің камера мен ара қашықтығым ол 10 метр. Ал мына жерде сіздер мен көріп тұрған жоқ шығарсыздар. Анау қол болғап тұрған ол менмін. Яғни мен 100 метр жерде тұрмын. Бірақ 100 метр жерде камера көре алмайды екен. Сол үшін оператор кішкене зуммен жақындатып көрсетті. Міне балалар, өздерің көрдіңдер, 100 метр осында әжепте ұрға шықты. Балалар, километр дегеніміз ол ұзындық өлшем бірліктерінің ең ұзыны. 1 километрде 1000 метр бар. Километрдің қаншалықты ұзын екенін мен сіздерге Google-дан көрсетейін. Уақытты көп алмайтындай, сендерге тек 3-4 қаланы көрсетейін. Мысалы, Нұрсұлтаннан Алматыға тікелей баратын болсақ, 986 километр екен. Ал Нұрсұлтаннан Ақтауға дейін 1734 километр екен. Нұрсұлтаннан Ақтауға дейін жол ұзақ екен балалар. Астанамыздан Петропавлға дейін 434 километр екен. Ал енді шетел асып көрейік. Біздің Қазақстанымыздан Америка құрама штатына дейін 10066 километр екен балалар. Балалар, сендер өздерің тұрған жерден Нұрсұлтанға дейін неше километр екен? Оны Google-дан қарап комментарияға жазып кетіңдер. Сонымен балалар, сабағымызды қорытындылайтын болсақ, ең кішкентай ұзындық өлшем бірлігі ол миллиметр. Миллиметр 2 м әрпімен белгіленеді. 10 миллиметрге жеткен кезде 1 сантиметр болады. Яғни 1 сантиметр 10 миллиметрге тең. Сантиметр С, М деген әріптермен белгіленеді. Ал 1 сантиметр 10 сантиметрге жеткенде ол 1 дециметр болады. Дециметр Д, М әріптермен белгіленеді. Ал 1 дециметр 10 дециметрге жеткен кезде 1 метр болады. Метрді біз М әріпімен жазамыз. Ал 1 метрдің артынан 1-ден 3 нөл қосылып 1000 метр болған кезде біз ол қашықтықты 1 километр деп атаймыз. Километрді біз К, М әріптерімен жазамыз. Сонда 1 километр 1000 метрге тең. Километрді тағы да қазақша шақырым деп те атайды. Мінекі балалар, менің бойым 1 метр 42 сантиметр екен. Яғни бұл 142 сантиметр. Ал сендердің бойларың неше сантиметр? Оны комментарға жазып кетсеңдер болады. Егер де бүгінгі сабағы ұнаса, лайк басып кетіңдер. Менің каналымның дамуына үлес қосыңдар. Ол үшін видеоны достарыңмен бөлісіп, каналға жазылып кетіңдер. Келесі видеомда кездескенше, сау болыңдар балалар.